Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Бүгінгі видео обзорым Bilimland сайтынан видеоны қалай жүктеуіме болады. Алдымен өзіңізге керекті видеоңызды ашып алыңыз. Одан кейін видеоны воспроизведение жасаңыз. Кері қайтадан паузаны басып, клавиатураңыздағы F12 деген кнопка бар, соны басыңыз. Сол кезде мынау экранның оң жағынан тағы да терезе ашылады. Сол кезде жоғары жақта network деген, міндетті түрде сол network деген жазудың үстінен басасыз. Одан кейін видеоны қайтадан жүргізесіз. Сол кезде мына жерде медиа деген шығу керек. Паузаны басып қойыңыз. Міне медиа деген шықты. Сол медианың үстінен мына жерге апарып, біз қайтадан осы 2 рет басасыз. Сол кезде тағы да бөлек терезе ашылады сайттан. Енді осы жерден жүктеп алуыңызға болады. Мына төменде тұрған 3 нүктенің үстінен бассаңыз, скачать видео деген болады. Міне видеоңыз сіздің оңай жүктеліп жатыр. Кейін бұл видеоны жүктеген видеоңызды таба алмай қалсаңыз, мына Google-дың жоғарғы жағында тағы да 3 нүкте болады. Соның ішінен загрузки дегенді басып, жүктеген кез келген құжаттарыңызды осының ішінен тауып алуыңызға болады.